Нешін а? Ау? Вестіге беру керек. Қажыма? Қажыма? Кені мен сіздің машинасы қарап тұрмай. Полтинник? За что? На стоянке. Платная стоянка? Да, платная. А вы официальный парковщик? Да, а официальный. А вы какую организацию представляете? Да, я не знаю, это я новенький. Ақылы автотұрақ қашанда төңірегінен дау арылмаған бизнес көзі. Әу баста заңсыз болса кейін заңдастырылды. Алайда мегаполистерге енгізіліп отырған жаңа жүйе қоғам тарапынан қызу талқыға түсіп жатыр. Қалаған жеріне көлігін қойып үйренген жүргізушілер енді әр сағатына ақша төлеуге аса құлық танытпай отыр. Алматыда бұл үрдіс қалыпты жағдай қайналса, Нұрсултанда енді ғана енгізіле бастады. Есілдің сол жағалауынан басталған ақылы автотұрақтарды енгізу жүйесі кім үшін жасалып отыр? Бизнес көзіме, жоғалде халық қолайлылығы үшін жасалып жатқан амалма. Тәуелсіз автокөліктер одағының төрағасы Эдуард Эдоковтың бұл жүйе туралы өз пайымы бар. Платные парковки это... Ну, скажем так. Ақылы автотұрақ дегеніміз біздің еркімізден тыс қоғам үшін жасалып отырған жақсылық не болмаса жамандық деп айтар едім. Ол кез келген мегаполисте бар. Мәселен, Ақш пен Еуропа елдері бұл үрдістен 50 жыл бұрын өтіп кеткен. Қазір онда ақылы автотұрақ деген үйреншікті жайт. Ал Қазақстанға бұл цивилизация енді еніп келеді. Алматыда да жаңадан ақылы автотұрақтар ашылғанда шу болған, кейін оған барлығы үйреніп кетті. Елордаға ақылы автотұрақтарды енгізу ісімен әкімдікке қарасты Астана тұрақ кеңістігі серіктестік айналысуда. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде құрылған компания қазіргі таңда Есілдің сол жағалауында 487 орындық автотұрақты іске қосқан. Большинство все-таки людей пользуются. Қазіргі таңда көптеген адамдар автотұрақтарды өзінің жеке меншік кеңістігі ретінде пайдаланады. Ол көлігін сағаттап тіпті тәулікте қойып кетеді. Кейбіреулері қоғамдық орындарға көлігін тастап, өзі іссапарға кетіп қалады. Осылайша барлық қала тұрғындарына қолайсыздық тудырады. Ақылы автотұрақтардың іске қосылуына ең бірінші болып көлік жүргізушілері наразылық білдірді. Онсыз да салық төлеп отырмыз. Неліктен енді автотұрақтар үшін қосымша ақша төлеуіміз керек деп ашынған жүргізушілер бұл жүйеге түбегейлі қарсы екендіктерін айтуда. Бір жағынан ойлап қарасам, мүмкін керек шығар дегенмен енді бір жағынан қолайсыздау. Мен мысалы күні бойы осы көлікпен жүремін мысалы. Әр нелерден мына өзім поштада істеймін. Сондықтан енді анда келіп тоқтайсың, мұнда келіп 10 минут, анда келіп 20 минут. Бір күнде санай беріңіз қанша кетеді мысалы. Жоқ, былай қарап тұрсаңыз, базарға барсаңыз, базардағылардың бәрі жерді сатып алғанбыз. Ішіне кіретін болсаң 100 теңге ақшаңды бер дейді. А енді мынандай жай организациялардың жанында тұрған кезде енді білмеймін, бұл тегі қалай ақылы болады, мен соны түсінбеймін. Мысалы, қанша жылдан бері жүргізуші болып жұмыс істеп келе жатырмыз. Барлық жерге барсаң ақылы дейді. Ана жерге тұра қалсаң ақылы дейді. Жолдың жағасы тұрғызбайтын болса, білмеймін қалай жоғарыда машина қайда қоямыз машинамызды. Платный болса, кредит болсын, например. Здание салынсын, ішіне кредит орын салынсын, ол тұр платный болса болады. Енді даладағы неге ол платный қылу енді менің ойымша ол дұрыс емес сияқты. Енді бұл жер ғой, енді әшейін просто асфальт төсеп бергеніне өкімет енді ондайға ақша алмайтын жер. Ақылы автотұрақтарға көбінесе жекеменшік такси жүргізушілері қарсылық білдіруде. Таңнан кешке дейін жүріп тапқан азынаулақ қаржымыздың бір бөлігін автотұраққа берсек, табысымыздан түк қалмайды дейді олар. Енді ол әрине, біз сияқты жай рабочийдің қалтасына ол әрине көп нәрсе, ол өз айлықтан айлыққа жүрген адамдарымыз, ол әрине өте қиын нәрсе. Негізінде дұрыс емес қой деп ойлаймын. Алайда Астана тұрақ кеңістігі серіктестігінің өкілдері болса, жүргізушілердің бұлайша ашынуына негіз жоқ дейді. Компания басшылары ақылы тұрақ бар маңда ақысыз негіздегі автотұрақта болады деп сендірді.
И, конечно, вопрос очень... Шынымен, кейбір кезде адамдардың ақылы автотұраққа қоятын ақшасы болмайды. Ол әркімнің басында болуы мүмкін жағдай. Ондай кезде біздің қызметкерлерден қай жерде тегін автотұрақ бар екенін сұраса, айтып жібереді. Кез келген ақылы автотұрақтың маңында тегін автотұрақ та бар. Эдуард Эдоковтың сөзінше, ақылы автотұрақтарды енгізуде халықтың қалауымен де санасу шарт. Тап беріп, барлық тұрақтарды ақылы негізге көшіруге болмайды. Ең бірінші, оның шын мәнде қоғам үшін пайдалы екендігін халық сезінуі керек дейді. Деньги от этих платных парковок идут на улучшение инфраструктуры. Бірақ бір мәселені ескеру керек. Ақылы автотұрақтардан түсетін қаражат қоғамға пайдалы мақсаттарға жұмсалуы керек. Мәселен, жаңа автобустарды сатып алуға, вело жолдар салуға, жаяу жүргіншілер жолын салуға жұмсалса. Еуропадағы дамыған елдерде дәл осылай істеледі. Мен өз басым ақылы автотұрақтардан түсетін қаржы осыған жұмсалса, бұл бастаманы қолдаймын. Демек, ақша жекелеген бизнесмендердің байуына емес, қоғамға пайдалы істерге жұмсалуы керек. Сонда адамдар да ақшасының далаға кетіп жатпағанын түсініп, наразылық білдірмейтін болады. Ал бізде қалай? Ақылы тұрақтың әр сағаты 100 теңге. Көптің көкейінде бұл ақша қайда жұмсалады деген сауал бар. Компания басшылығының түсіндіруінше, бұл былайша бөлінеді екен. 100 теңгенің 44 теңгесі құрылғыларды сатып алу, эксплуатациялық шығындар, басқару жүйесін қамтамасыз етуге арналады. 22 теңге ақылы тұрақтарды абаттандыру, дайындық жұмыстарына бөлінеді. 12 теңгесі салықтық төлемдер, тағы 12 теңгесі жаңа жұмыс орындарын ашуды ұйымдастыруға бағытталған. 5 теңгесі мемлекеттік серіктестікке төленетін төлем болса, тағы 5 теңгесі төлем агенттігінің комиссиясы екен. Соңғы күндері жүргізушілерге жағымсыз тағы бір әңгіме қоғамда желде есті. Ақылы автотұрақтардың бағасы 100 теңге емес, 150 теңгеге қымбатты айтымыз. Мәселенің аққарасын жауапты компаниядан білдік. К сожалению, мы такой информацией не владеем. Бұл ақпарат шындыққа жанаспайды. Өйткені баға саясатын қала билігі белгілейді. Қазір ол әр сағатына 100 теңге. Алдағы уақытта оны өсіру туралы жоспар жоқ. Негізінен бұл мәселемен қала әкімдігі айналысады. Ал енді ақылы автотұрақтардың жұмысымен де таныстырайық. Әр автотұрақты 15-20 минутта бір рет арнайы экипаж көлігі айналып өтіп, кезекшілік жасайды. Ереже бойынша көлікті тұраққа қойған бойда алдын ала төлем ретінде 100 теңге төлеу шарт. Егер сіз 2-3 сағатқа көлігіңізді тұраққа қалдырып, ақысын кетерде төлесеңіз, айыппұл салынуы әбден мүмкін. Фото және бейне таспаға түсіретін бұл автокөліктің ішіндегі қондырғылардың барлығы толымен автоматтандырылған. Яғни ішіндегі фото және бейне файлдарды өшіру мүмкін емес. Бұл бірінші кезекте экипаж мүшелерінің жемқорлық әрекеттерге бармау үшін жасалған. Сондай-ақ жүргізушілерді үрейлендіріп жүрген тағы бір жайттың нақты жауабын білдік. Нұрсұлтан қаласы толығымен ақылы автотұрақтар жүйесіне өтеді деген ақиқат емес, қауесет болып шықты. Ақылы жүйе тек көлік нөпірі көп көшелерде ғана орналасады дейді компания басшылары. На самом деле, наверное, больше общественный резонанс. Бұл қоғамдық резонанс тудыру үшін жасалып отырған қауесет шығар. Үйткені елордадағы ақылы автотұрақтарды ашудың өзі мәжбүрлі түрде жасалып отырған қадам. Көлік санын азайту үшін. Демек, қай жерде кептелістер көп болады, сол жерлерде ғана ақылы автотұрақ қойылады. Ал қала толығымен ақылы автотұрақтарға көшеді деген жалған ақпарат. Сондай-ақ ақылы автотұрақтардың ақшасын мобильді қосымша, сайт, төлем терминалдары, тіпті SMS хабарлама арқылы да төлеуге болады екен. Ал 2020 жылға дейін олардың жалпы саны елордада 10 мың орынға жетпек.